Бұл орайда біздің халыққа кертартпа қасиеттер мен қасан қағидалардан бойын аластауы анық қажет. Өйткені мына заманда адам санасы ашық болмаса, дүниенің тозығынан қашық озығына асық болу мүлде мүмкін емес. Ойы отбасы ошақ қасынан араспайтындар алысқа шаппайды. Демек, рухани жаңғырудың да тап керек шағында келіп тұрғанын түсініп, өзімізді өзгертуге тырысқанымыз абзал. Ендеше қоғамдық сананы жаңғырту бойынша жүзеге асып жатқан жұмыстар төңірегінде тілшіміз Гүлмайра Қуатбайқызы ой өреді. Еліміздің рухани мұрасы тағы бір құнды жәдігермен толықты. 19-шы ғасырдағы ұлы тұлға ақын сазгер Ақан Серінің домбырасы Ықылас атындағы ұлтаспаптар мұражайына қойылды. 150 жылдық тарихы бар домбыраны мұражайға саналы ғұмырын Ақан Серінің өмірі мен шығармашылығын зерттеуге арнаған танымал тұлға жазушы Сәкен Жүнісовтың ұрпақтары тапсырған. Жазушы Көкшеге сапарында домбыраны Ақан Серінің ғашығы Ақтоқтының ұрпақтарынан алған екен. Ертіс өңіріндегі Потанин атындағы тарихи өлкетану музейінің қоры құнды жәдігерлермен толықты. Мәдени ошақ мамандары Ресейдегі 10 шақты ауылға этнографиялық экспедициямен барып келді. Олжа болған жәдігерлердің ең құндысы 20-шы ғасырдың басында қазақ билерінің біріне тиесілі болған кісе белбеу. Күміспен көмкерілген белдікті омбы өңірінің тұрғындары тарту етіпті. Жәдігерлер қалыпқа келтірілген соң жалпы жұрттың назарына ұсынылады. Кісе белбеу неден теріден жасалған, күміспен әшекейленген. Енді бұның жалпы осы музейді алғанда бір 40% осы экспедицияның нәтижесінде жиналған экспонаттар деп айтуға болады. Көне Сарайшық қаласының орнындағы қазба жұмыстарына ресей археологтары да атсалыса бастады. Қазір мұнда қазба жұмыстарымен қоса жайық өзені шайып кетпес үшін жағаны бекіту қолға алынған. Құрылыс жұмыстары аяқталған соң Сарайшық қалпына келтіріліп, ашық аспан астында музей жасақталмақ. Біз Сарайшықтан екі елге ортақ тарихтың үзіктерін іздеуге келдік. Астрахан облысында жүргізілген қазба жұмыстары барысында табылған кейбір жәдігерлер бұған дейін түсініксіз болып келген еді. Сарайшықты қалпына келтіру барысында бір тұтас тарихи дерек табамыз деп ойлаймын. Ол екі елдің ортақ тарихын, мәдениетін айғақтайды. Осы аптада Атыраудағы облыстық тарихи өлкетану музейінде Бейбарыс Сұлтанға арналған көрме ұйымдастырылды. Мәмлүктердің шолақ мылтығы 13-шы ғасырда Мысырда соғылған алтын теңгелер мен қайқы қылыштар. Бұл Бейбарыс Сұлтанға арналған мүйісте сақтаулы жәдігерлер. Мақсат өскелең ұрпақ жадында батыр бабамыздың есімін жаңғырту. Ал павлодар тарихшылары өңірдегі киелі орындардың жағдайына алаңдаулы. Айтуларынша көбісі күрделі жөндеуді абаттандыруды қажет етеді. Жергілікті рухани жаңғыру жобалық кеңсесі жанындағы сарапшылар тобы арнайы зерттеу экспедициясын жасақтады. Енді өңірдің қиыр-қиырын аралап қасиетті орындарды жіті тексереді. Аймақ ғалымдары қазірге дейін 66 киелі орынды тізімге қосыпты. Гүлмайра Қуатбайқызы, Жандос Битабаров аймақтағы тілшілердің көмегімен 7 күн.